Болашаққа саяхат бөлімі. Сабақтың тақырыбы бұрынғы заманда болашақты қалай елестеткен. Экспо 2017 болашаққа саяхат. Сабақтың мақсаты шығармашылық идеяларды дамыту үшін әртүрлі дереккөздерден ақпаратты іріктеп алу. Бұрынғы заманда болашақты қалай елестеткен. Адамдар әрдайым болашаққа көз жүгіртіп, қиялға ерік беріп отырған. Жазушылар армандарын қиял ғажайып әңгімелер жазып, композиторлар ән тудырып, суретшілер кескіндеме және графикалық суреттер салу арқылы көрсеткен. Ең қызығы, адам сенгісіз дүниелер болашақта жүзеге асып отырған. Мысалы, бұрынғы замандағы адамдар бір орыннан екінші орынға жылдам жеткізетін ертегідегідей ұшатын кілемді армандаған. Қазір адамдар ұшаққа отырып көзді ашып жұмғанша алыс елге тез-ақ жетеді. 1911 жылы Францияда аса танымал емес суретші 2000 жылы өмір қандай болады тақырыбына ашық хаттар сериясын әзірлейді. Олардың кейбірін өзіңде көріп тұрсың. Мұқият қарап шығып, 20 ғасырдың бас кезінде өмір сүрген суретші нені күні бұрын жорамалдап білгенін айтты. Алғашқы дүниежүзілік көрме 1851 жылы Ұлыбританияда Гайд-паркте Альберт Ханзаданың бастамасымен өткізілді. Көрменің басты нышаны темір мен шыныдан жасалған хрусталь сарайы болды. 1859 жылы Парижде өткен дүниежүзілік көрменің басты ғимараты Гюстон Эйфель құрастырған Эйфель мұнарасы уақытша құрылыс ретінде тұрғызылып, көрмеге кіретін арка қызметін атқарған. Уақыт өте келе мұнара Франция астанасының басты нышанына айналды. Көрмелер 2-5 жылда бір өткізіледі. Әрбір ел өз жетістіктерін көрсете отырып, әлем алдында мәртебесін көтеруге тырысады. Экспо 2017 болашаққа саяхат. 2017 жылы Астана қаласындағы қазіргі Нұр-Сұлтан қаласы Экспо 2017 көрмесіне келген еліміздің және басқа мемлекеттердің тұрғындарына болашаққа аттануға мүмкіндік туды. Экспо әртүрлі елдер техникалық және технологиялық жетістіктерін көрсететін халықаралық көрме. 2017 жылы дүниежүзілік көрме өткізілуге еліміздің бас қаласы лайық деп танылды. Көрменің тақырыбы болашақ энергиясы болды. Қазақстанның павильоны Нұр әлем сферасы Экспо 2017 көрмесінің архитектуралық символы іспетті. Бұл әлемдегі диаметрі 80 метр, биіктігі 100 метр, ең үлкен сфералық ғимарат. Технологиялық музей 8 қабатты. Оның әрбір қабатында ерекше экспозиция орналасқан. Олар ғарыш энергиясы, күн энергиясы, жел энергиясы, биомасса энергиясы, кинетикалық энергия, су энергиясы, ұлттық павильон. Нұр әлемді болашақтың музейі деп айтуға болады. Оған қазір де бара аласың. Сонда әртүрлі механизмдер мен құрылымдарды ерекше безендірілу үлгілерін көресің.